Ал Семейде бірінші халықаралық медконгресс өтіп жатыр. Адам және медицинаның мультидисциплинарлық тәсілі тақырыбындағы жиынға әлемнің әр түкпірінен денсаулық сақтау саласының ғалымдары, ірі орталық өкілдері мен университет мамандары жиналған. Екі күнге созылатын конференцияда Үндістан, Түркия мен Ресей сынды мемлекеттерден келген білікті ғалымдар өз тәжірибелерімен бөліспек. Сондай-ақ Семей қаласының көп салалы ауруханаларында жоғары дәрежелі дәрігерлердің қатысуымен шеберлік сабақтары ұйымдастырылады. Конгресс отандық медицинаның әлемдік деңгейде адами түсуіне ықпал етеді дейді ұйымдастырушылар. Медицина барлық салалары қамтылған үлкен форум болады. Бұл форумға тек қана ғалымдар емес, сонымен қатар тікелей халықпен тікелей қызмет етіп жатқан дәрігерлер де қатысуда. Өздерінің жалпы қызметтік жұмыс барысындағы тәжірибесімен бөлісуде.